Құрметтен құр қалып қамыққан қария Шымкентте жеңіс күні мерекесінде соғыс ардагері сый сияпатсыз қалып қойды. Қарт жауынгердің айтуынша, бір реттік әлеуметтік көмек ретінде берілуі тиіс 111 мың теңге әлі күнге оның қолына тимеген. Неліктен себебін Мақсат Жақсыбайлы біліп келді. Кончилась война, и какая была радость, это невозможно. Все прыгали, кто не умел танцевать, плясать, петь песни, все танцуют. 92-ге келген Павел Атайдың айтуынша, 9-шы мамырда асыға күтеді. Соғыстың зұлмат заманын бастан өткерген ол үшін әлі күнге жеңіс мерекесінен артық мейрам жоқ. Соғыста әуе кемесінің механигі болған ардагер елге оралған соң да Шымкенттегі әуежайда жұмысын жалғастырыпты. Алайда биылғы мерекеде мені өзімнің бұрынғы жұмысымнан басқа ешкім есіне алған жоқ дейді ақсақал. Аэропорт подарок дал. Маған әуежайдың ұжымы келіп, мереке күні құттықтап кетті. Дән риза болдым. Содан кейін ешкімнің қарасын көрген жоқпын. Менің естігенім мемлекет барлық ардагерлерге 111 мың теңгеден әлеуметтік көмек ақын береді екен. Оны да қолыма әкеп берген жоқ. Жасымды сыйламаса да майдан даласында қиындық кешкен ардагер деген атымды құрметтесе болды ғой. Бала көңіл қарияның бұлқын жылысы денсаулығына да әсер етуде. 90-нан асқан қарт сағат сайын қан қысымын өлшетіп отырады екен. Ал жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміндегілер ардагерге берілуі тиіс 111 мың теңгені сәуір айында жөнелтіп қойғанбыз дейді. Бұған дейін 226 майдангерге бір реттік берілетін төлемақына аударған екен. Бірақ алты ардагердің қаржысы қайтып келіпті. Майға дейін жібергенбіз. Тищенко Павелға. Майға дейін. Но Қазпоштаның услугасы бар. Сол услуга ақша жетілмегендіктен, олар сол біз услуганы кеше ғана апарып, услугасын төледік. 170 мың сом ақша услугасы сұрап отырлар бізден. Қазпоштадағылар болса, қарт жауынгердің қаражаты бүгін қолына тиет деп сендіріп отыр. Енді бүгін списоктер алып келді. Бүгін сағат 6-ға дейін сол ақшаны жеткізіп береміз. Қарияның айтуынша ол осыған дейінде ескерусіз қалған екен. Екі жыл бұрын осылай байбалам салып жүріп, тиісті ақшасына әрең қол жеткізіпті. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зентинов, 7-ші арна, Шымкенттен.